Сәлем баршаларыңызға. Бүгін мен сіздермен бірге күнжетіне бауырсақ пісіремін. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді болады. Бір бос ыдысымызға ұнымызды салып аламыз. Оның үстіне майымызды құйып, жақсылап араластырып аламыз. Осылай етіп, майымыз ұнымызға әбден сіңіп кеткенше қолымызбен жақсылап араластырып аламыз. Сонда көтерілгек әдемі болып шығады. Енді біз бір қасық разрыхлителімізді саламыз. Оның үстіне бір қасық содамызды саламыз. Одан кейін тұзымызды саламыз. Сосын қантымызды салып араластырып аламыз. Енді бір жұмыртқамызды араластырып, үстіне саламыз. Сосын үстімізді құйып, араластырып, қалыпты теста елеп аламыз. Тестамыз өте жұмсақ немесе қатты болмау керек. Мен толық рецептің видеоның соңына қалдырамыз, сол жерден қарап жасаңыздар болады. Біз енді бұл нанымызды 15 минутқа тындырып аламыз. Міне біз 15 минутқа қойып нанымызды тындырып алдық. Енді біз оны ұзыншақтап, домалақтап алып, одан кейін бөліктерге бөліп жасап аламыз. Біз міне осылай етіп есіп алған нандарымызды бөліктерге бөлеміз. Енді біз осылай қолымызбен домалақтап аламыз барлығын. Оны суға салып, бір матырып аламыз да, одан кейін күнжітке салып, бір аунатып, қолымызбен қысып, күнжіттерін жапсырып шығарып аламыз видеодағыдай. Енді біз осылай етіп күнжіттерін жапсырып алдық. Енді орта отта пісіріп аламыз. Майымыз өте қызып кетпеу керек, әйтпегенде ортасы жеке қалады. Міне біздің күнжіттен жасалған бауырсағымыз дайын болды. Осындай әдемі болып пісіп шықты. Егер де видео ұнап жатса, каналыма тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Сіздерге ас болсын.